Отырыс барысында қоғамдық кеңеске қатысушылар өз сұрақтарын қойды. Көптеген өзекті мәселелер талқыланып, соның ішінде қызметкерлердің жетіспеушіліктері, оқушыларға қызық емес салаға гранттың көп бөлінуі, жылу көздерінің жұмыс барысы және де дуалды оқыту саласы. Бүгінгі күні қоғамдық кеңесте өте күрделі денеге сұрақтар көтерілді. Оның бірі орта буын қызметкерлерін даярлау, соның ішінде медициналық қызметкерлерді даярлау. Бүгінгі таңда біздің облысымызда 3 бірдей медициналық колледжді бола тұра. Біз әрине медсестралық кадрларды жауып отырмыз. Дегенмен де бізде бүгінгі таңда денеге акушерст кадрларының дефициті әлде де үлкен сұрақ туындатып отыр. Біздің ауданға мысал айтсақ, Ақсуат ауданына бүгінгі таңда акушеркалар пенсионный зейнеткерлік жасқа, зейнетке тақаған жасқа келген қызметкерлер жұмыс істеп жүргенде, соңғы 5-6 жылда акушерствоның дипломымен бірде-бір қызметкер жұмысқа тұруға және өзінің қызығушылығын көрсеткен жоқ ауданда. Бүгінгі таңда ауданымызда жәнегі дипломмен ауылға подъемнылар бәрі қарастырылып отырғанның өзінде акушеркалар келіп жатқан жоқ. Сол себепте жәнегі управление образованияға ұсыныс па жәнегі сондай білдіргім келеді, грант акушерствоға кішкене көбейтсе деген. Облыста 44 жылу көзі жұмыс істейді, 11 кәсіпорын және 330 дербес қазандық. Жылу желілерінің жалпы ұзындығы 401 километрді құрайды. 2024 жылы облыс бойынша шарттар бойынша жалпы сомасы 18 миллиард теңгеге 28 жоба іске асырылуда. Оның ішінде 37 километр желі және 17 жылу көзі құрылысы реконструкциялау және жөндеу жүргізілуде. Ағымдағы жылы қаржыландыруға сәйкес 29 километр жылу желілерінде жұмыстарды аяқтау жоспарлануда. Бүгінгі таңда білім беру нысандарының 86%, денсаулық сақтау нысандарының 97% дайындық жұмыстарын аяқтады. Сондай-ақ жылыту маусымына облыстың 330 атомды қазандығының 314-і немесе білім беру, денсаулық сақтау және әлеуметтік қорғау саласында 95% дайындалды. Жалпы жылыту маусымына дайындық бойынша жөндеу жұмыстары тұрақты бақылауда екенін атап өтті облыс әкімінің орынбасары Дмитрий Гариков. Актуальность вопроса, конечно, очевидная. Мен бұл қоғамдық кеңеске дайындалдым, анализ жасадым. Барлық салаларда, соның ішінде экономика саласында мамандар жетіспейді. Білікті мамандар тапшы. Бүгінгі отырыста барлығын түсінікті түрде жеткізді. Алға қойылған тапсырмалар орындалса деймін, бірақ көзге көрінетін шешімі жоқ сұрақтар да бар. Специалистов, грамотных специалистов. Облыстың 33 колледжінде барлығы 20691 студент оқиды. Оның ішінде мемлекеттік тапсырыс бойынша 12566, немесе студенттердің 61%. Семей қаласындағы 33 колледждің 26-сы. Ауылда жерлерде 7 колледж орналасқан. 15 колледж мамандық бойынша жабдықталған. Жас маман жобасы бойынша 6 колледж базасында 15 бағыт бойынша 6 заманауи құзыреттілік орталығы жұмыс істейді. 2024 жылы мамандықтар бойынша жан басына шаққандағы қаржыландыру аясында 15 жекеменшік колледжді қамтамасыз ету және мемлекеттік тапсырыстарды орналастыруға 2,281,963 теңге сомасында қаражат қарастырылған. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес және облыстың бекітілген жол картасына сәйкес 2029 жылға қарай мемлекеттік тапсырысты 6650 орынға дейін ұлғайту жоспарлануда. Білім беру мемлекеттік тапсырысын бөлу кезінде еңбек нарығы қажеттіліктері ескеріледі. Алдағы 5 жылда облыста индустрияландыру шеңберінде 6500-ден астам жұмыс орнын құру жоспарлануда. Колледждердің жұмыспен қамту көрсеткішін арттыру үшін дуалды оқытудың маңызы зор. 2023-2024 оқу жылында 27 колледжде 67 мамандық бойынша дуалды оқыту жүйесі енгізіліп, қазіргі таңда 2340 студент қамтылып отыр. Олар өндіріс орындарында іс-тәжірибеден өтіп, оқу орнын бітірген соң жұмысқа орналасуға мүмкіндік алады. Дуалды оқыту аясында колледждер әлеуметтік серіктестермен серпінді және ұзақ мерзімді ынтымақтастықты жүзеге асырады. Толығырақ тема недели бағдарламасынан көре аласыздар. Гүлнар Жанболатқызы, Арлан Исаков, ТВК-6 арнасы.